мына жете суға санаторияға айтпадың ғой, енді қарапайымда түсіндіре беру керек та. Жете туралы енді түсінікті болды. Жетені қазір енді бәріңізде жетелік құрылғы бар. Біреуінде тоқ, біреуінде аздау, біреуінде сондай. Ол жете не, мына иммунитет та, мынау ол мынау ұятпен байланысты. Ұят түсінесіңдер, енді жиіркеніш пайда болды, анау жаналыс жүргендерден иіс сезіп жатсыңдар, осының бәрі жетемен байланысты. Жетемен байланысты сосын анау ол өзіңнің тіптен анау өзің еркектің өзі ана жаналыс жүрген еркектер жек көре бастайды да. Ол жете толған сайын сол кете береді, қана киімсіз жүре алмайсың, осының бәрі мына жетемен байланысты. Сосын мына тамақтың сезуі болды, оның бәрі қазір біз оқып жатқан білімді. Енді сана деген ол, оны сана туралы әл-фараби атамыз да айтып кетті. Сезімнің аңғарымпаздығы деген бар. Ол тұрақты болмай, анда-санда болады дейді да. Біз ойлаймыз ғой, санамыз дейді да. Сана деген қуат, ол анда-санда ғана жұмыс істейді. Тұрақты түрде ол сана, біз сана санамыз деген сана ол тұрақты түрде, ол тек әулен билерде, жоғары дәрежеде мына қойшылдарда оларда енді санамен. Бірақ оның бір тұрақты түрде мына санамен жұмыс істеу ол ақымақтық та. Сана белгілі бір нелерді анықтауға сол кезде қосылады. Ол сонда енді ол қазір енді осы не сезім аңғарымпаздық. Ал енді жаңа мен біраз нәрсені сізден сұрап, сіздерден көргенін байқағанда айттым. Кімде сананың аңғарымпаздығы бар? Тағы қандай қоңыраудан хикмет байқадыңыздар? Бұл немен байланысты? Ол енді мен сіздерге айтамын, оны ұзақ іздейсіздер. Қалай өткендегі суға түскенде осы жерге суға түскен қандай болды? Айырмашылық бар. Иә. Айырмашылық ана жолы мен қатты тоңдым. Шыққанда да тоңдым, мына жолға шыққанда байқадым, денем қысып бара жатты. Иә, судың қуаты бар. Шымырлату деген шығар. Күйініп алғанда қайда жеңіл. Кімде? Нұрмағанбет, сенде? Мен тазалық сезіндім. Ана сол үңгірдегі ауаны, үніңгі су өте таза, біртүрлі жанға жайлы сезін, үніңгі тұнық сезін, мөлдір сезілді. Үніңгі менің неметкенім, мен анау сіздің артыңыздан түскем. Арғай жүріп барып, бір шоқыр жеріне барып түсе бастаған. Сол кезде маған ана жамбылаға жақындаған кезде мен тынысым тарыла бастады. Екі үш рет сүңгігем, сонымен бұл кісіге арырақ тұрыңыз, арырақ тұрыңыз деп айғайлады. Неғып екенін білмеймін. Келген сайын тынысым тарыла бастады. Өрісті бар. Міне ол сананың аңғарымпаз деген, сезім аңғарымпаз деген осы сана қуаты сондайдың. Бұл неге ондай болды? Ондай болған себебі бізге Алла тағаланың берген нығметі осы. Себебі ол қандай болды? Ана өткенде барғанда су лас болды. Су лас, ана жерде ауа райы ғана тұрған, ауа райының өзі лас, ана шығып отыр ғой. Адамдар айқайлап, ана жерің бәрі бізге, соны біз сезіндік, ана шу бір не болды бізге? Ауыр болды. Ауыр, талтырап, тауым, сондай жағдай болды. Өйткені қол жүрді құран оқылған жоқ, тазарған жоқ. Ал ендігі барған кезде, біз енді ана жерге сол дәл сондай су болып құран оқылғанмен де, ол тазарғанмен көрінгі Алла тағаланың суды алып кетті. Суды алып кетті. Су болған жоқ. Біз құран оқыған кезде, ана жер тазартқан кезде, біз су тазарта алмаймыз. Ал суды тек қана Алланың өзі ғана тазарт, өзі хикметінен. Біз ана жерде ауаны ғана тазарттық, кеңістік. Біздің ана құранымыз, сіздерден шыққандар осы тербеліспен, ана ауада тұрғандардың бәрін жақты. Ауада түрде тұрған оны ауаны тазарту керек. Міне көрдің бе, ауаны біз өзіміздің иісімізді бөлдік. Құран оқыған кезде біздің иіс бөлінеді ғой. Сол иіс бөлді, ана адам көп осындай барғанның өзі себебі сол ғой. Әйтпесе мен жеке өзім шақырып алса, ол не болады? Ол бірақ мен бір өзімнің иісі ана жерге не болады? Сондықтан мына топтың, көптің, ислам бірлігі деген осы мінекей. Неғұрлым мысалы көп адам барып, тазадан барғанды оқыса, ана жердегі ауа тез тазарады. Сол үңгірдің ішінде ауа тазарды, бізге Алла тағала нұрлы суын көбейтіп бере салды. Міне сол судың жұмсақ болғаны, сол судың бізге шипа болғаны, сол судың бізге кереметті әсер еткені бұл жерде тұр, тағы да Алланың бізге берген нығметі, хикметінде тұр. Мен оны түсіне қойдым, мынандай өзім түскеннен кейін ақ мен сезіндім осындай болды. Жаңа сенің анау сол енді әлгі өріс бар ғой. Өз сенің өрісің бөлек, әкенің өзінің өрісі бөлек, әкенің өрісінде бір екеуінің айырмашылықтарың бар. Бұл кісіде енді ана қарама қарсылық бар әлі. Өйткені әлі жұбайы әлі оған келген жоқ. Ол өріске неғат, мына жерге келгенде тазармайын, үйіне барған кезде бәрі анау сол иіспенен демалады, сол демалады. Соны жеңісу керек бірақ. Оған неге мынандай ал сенің ондайға сезімтай жеңіл сен келін қазір тақуалық тыңдағандай сен бір жағынан бақыттысың бірақ бір жағынан саған бұрында сенде иммунитет қазір өзің дегенде болса басқа иммунитет болмайды
Сондықтан не істеуің керек? Сен қазір осын жеңіп болғаннан кейін міндетті түрде бәрі ертең әнді бір тоқал алу керек та, ол ана қарама қарсықтан соны жеңіп шығу керек. Оны қажет етпесең, осылай қаласың. Кейбіреулерге бір оңай, мына жәкейдер қазір осын шықты, бұксты дайын бақсыда, себебі оны қаралықта бәрі де есінің бәрі өзінде тұр да, қарсылықтың бәрі. Соны түсін жеңіп шығу керек. Ол ана үйінде тұр. Кімде де сонда да Асылбекте де солай қарап отыр да. Асылбекте де ол ана қыңғол әйелдік қылып сол қуатты жеңіп шықса, қана келмен оны, міне соның өзі жетеді. Нұрғиса болса да ол жинап берген бүкіл Қазақстанды аралап бәрі. Кәдімгі енді оған енді өзіндегін тазартып алу керек та, сосын барып үйлену керек мінекей. Ол басқаша жол жоқ. Осыны әр адамның өзі тұрған бір хикмет қой. Адамның бір кеудесі хикмет деген сол міне. Әр адамның өзі тағдыр тұрған хикмет өзіне. Сондықтан қазіргі біз қазақ халқында тұрған бұл жағынан бір жағынан әйелдердің төменге түсіп осындай ол соны жеңіп шығу еркектер үшін деген бұл соғыс сонда мінекей. Сенің жоңғарың да Қытайың да бәрі де сонда кезінде соны Тәуке ханнан айтқан екен білесің бе осы не қауіпті деп Қытай деген жоқ Қытай қауіпті емес орыс деген жоқ отырған қазаққа ең қауіпті оның өзінде тұр деген біздің ана ар ұятсыздығым бізде енді біз ұяттық деңгейді сақтағанмен біз арлық деңгейді жоғалтып алған кезде сол кезде біздің ата бабаларымызға жоқшылық келген осындай соғыс берген осы қиындық болған ар дегенді біз ойлаймыз да ұят болса ар бар деп жоқ ар деген мына сопылықпен байланысты осы көбісі білмейді да ар мына сопылықты өз деңгейінде ұстана білу деген ғана ар пайда болады ар деген сауыт оны ар деген кімге Нұрмағамбет көрсетті ғой кімге қалипаға көрсетті ғой Нұрмағамбет ана космонавттың киімін киіп жатыр екен деп міне ол ар сауытын солай көрсетеді кімге сол анау космонавттың киімін сондай киіп жатсаң онда сенде алла тағала саған ар сауытын беруге соған жетісті деген соған ана енді қалауына іліндің деген ал кімде ондай космонавттың сондай скафандр сондай киім орнына болсаң сенде әлі ауру деген жетпейді деген ұятың бар болуы мүмкін ұжданың бар болуы мүмкін ынсабың бар болуы мүмкін бірақ ар толық болды соны шәкәрім айтқан атадан қалған ақ сауыт арамға әлден былғанды деген ол ақ сауыт ол мирас біздің атадан келді аталарымыз міне осы жағында біз әлі дұрыс түсіндіре алмай жатырмыз халыққа ар қазіргі тек мына біз сол шариғат деңгейінде ұятты ұжданды іздейміз де бірақ маңдай көздің өзі неден ашылады үш бұрыш міне абайдың үш бұрыш деген сол маңдай көзбен байланысты маңдай көз үш бұрыш біз абайды жеткізмей ешқашан да біз маңдай көзді толық болмайды міне біздің маңдай көздің білімі абайда тұр ал енді сол анау сендегі кірпіш дүниеге тетігін тапта бар қалан дейді ғой еркек жаңа айттым ғой ол еркек төрт бұрыш енді бірақ адамды жаратқанда мен баяғыда мен көрсеттім осында ол да алланың хикметі ғой оны мен дұрыс түсіне алмадым мына төрт бұрышты бүйтіп қисайтып айтсаң трапеция дейді ғой сондай болады мына төрт бұрыш мынаны бүйтіп қисайтып айтсаң трапецияға айналады сол мен бір анау бір қараңғы бір жерге кіріп маған соны құрастырып жатыр екен да оны санды ұмытып қалдым сөйтсем ана трапецияны құрастырып едім анау бала шықты бала кәдімгі нәрестені сөйтіп құрастырып шықтым да сосын ойландым мен қай жаққа бардым нәрестені сонда маған әйелдің жатырына кіріп көрсеткен екен да жан әйелдің жатырында сонда ол деген ол да енді маған көрсетті ол алланың хикметі яғни ана баланың өзін атын сол әулиелердің жаны ғой сол құрайтын біз сендерді жараттық деген сол жатырға кіріп қазір жатырға кіргізбеудің амалын етексіз жүреді не қылады ешқандай ол ғана жатырға нұр кіре алмайды сол нұр алланың нұры деген сол айналып келгенде бейнеленген нұры әулиелердің сол жаны болып кіреді ғой сол жан еніттан құрастырады ғой міне әруақ сөйтіп құрастырады екен яғни болашақта мен енді ақыретке өткеннен кейін сол мирас болады сонымен сонда оны неге трапеция деген сіздердің көргендеріңнен көрі ол трапеция бір жағы қисаң үш бұрыш болып шығады яғни алланың елшінің айтып кеткен адамзат негізі күнәдан жаралады дегеннің өзі сол трапеция күнәнің белгісі трапеция қисық төрт бұрыш соны түзету керек қисықты түзету керек және міне көрдіңдер мынау еркектің әйелінде жыныс несі ол үш бұрыш әуреттері осынан сол екі жарты бұрыш мына екі үш бұрыш екі бұрыш үш бұрышты қосу керек
екі ұшқан қын кезде не шығады онда? Трапеция шығады. Трапеция шығады оған. Соны енді әйел мен екеуі соны төртке бұру керек. Жету керек соны. Соны төрттер шығады. Сонда төртеуің төгіл болса, төгілдің бас екеу болмай, мал екеу болмайды деген соңын екеу. Яғни біз төрттер шалқы абай атамыз сенде бір кірпіш дүние де тетігін таптап барқалан дейді. Енді сол сен төрттіріштің алтауыңыз деуің керек. Ол не? Алтау сол ұрықты білім. Бәрі арқиын, бұның бәрін біз басқаларға айтылмайды өзім дарам. Сол алтау ұрықтық білім. Сол төрт қана кірпіш қаланды ма, сөгізде мұна қағба пайда болады. Қағбаға баратын қазылық жасау дегенің осы қазылық соны түгендеп барып болу керек алтауын. Алтау араз болса ауызда кетеді. Оның неге? Алтау деген ол алты жанмен байланыс, жан беріп. Не? Сонда абай атамыз сендегі кірпіштер неге тетігің тартты. Әуел төртеуі түгендеген, сонан кейін алтау араз болмай соған жетуіміз керек. Сонда оның бәрі жеті санамен байланыс. Сосын барып қажылыққа бару керек. Енді оның үстінде жансыз көрген пирамида ол Алланың беретіні. Сонда қосам, сонда мен кітапта екінші кітапта бар, ақиқат бастары. Осы туралы мен жазғанмын. Ана тұрған төрт тұрған тұрған Египетте пирамиданың құпиясы сонда тұр. 27 метрлік ана арыстан тұрған құпиясы оны ешкім шешкен жоқ. Осылардың бәрі неге? Ол үш бұрыш деген уақыт. Бұның бәрі уақыт сол үш бұрыштан тұрады. Біз танысымыз уақыт деген не? Уақыт деген тағдыр. Көрдіңіз ба ана? Енді сол тағдырды жеті атаның тағдырын меңгеру. Жеті атаның тағдырын меңгеру сонда анау ненің үстіне кірпіштің үстіне призманы қойсаң, мінекей жеті атаның тағдыры соны түгел болды. Ол Қорқыт атаның басында тұр. Оны сол қазақ жерінде осы белгілер тұр да, осыларды не қайдан көр? Бұл жерде білмеген бізде сонда метафизикада, бізде ғылымда болғанына дәлелдер ғой. Енді қарасам ана домалағанның басындағы ана мұнараласаң 33 мұнар мен әдейі санаймын да, оны неге мынау 33 мұнараны көрдің? Әйелдің жанымен байланысы соны домалағанның кесенесінің өзі тұрған ғылым ана оқығанда. Ана салған есіне қалай солай салдырған ғой сәулетшілер. Сонда бүкіл ертең әлем дегенде әлем ғалымдары ананы таниды сызық берген. Сонда қазақтар осыны бұл осылармен өмір сүрген екен ғой дейді да. Біз бірақ өзімізде құндылықты әлі толық соны меңгере алмай жатырмыз. Мен астын болмаса неге төбесінде екі бүт тұр деп екі байқадыңдар ма? Арыстан шын байқаған жоқ сезім аңғарды мен соларды күмбез ба? Иә екі күмбез тұр. Неге екі тұр деп мен соған өзіме өзім сұрақ қойдым. Неге екі күмбез тұр деп? Оның шешімі қазір шын айта алмайды бұл жерде. Міне ол ана бұл деген не? Осы сезімнің аңғарымпазы деген ертең ол мына білімде деген тұн сонда барып сезім аңғарымпазы қосылады. Ана затқа қарайсың да сен ана жүрегіңде тұрған нәрсені танисың. Жүрегіңде бар затты. Міне сезім деген не ол? Ол жүректе жазылмай қазіргі кезде сезімнің мына саналық қуат мүлде жойылып кеткен. Себебі жүректерін жоқ болғаннан кейін анау не айтып отыр дейді, мынау білмейді. Жүректі жоқ нәрсені, сондықтан ол сол жүректе мынау сана болмай адамда. Санасыз дейді ғой, сана болмай жете өспейді. Сана ол деген ғылымның дәні ғой, соны өсіру керек. Сол сана сезімнің аңғарымпазы болмай жете өспейді. Сезімнің аңғарымпазға жете өседі, сөйтіп барып толық санаға айналады. Саналы болудың өзі жолы солай. Мұны енді мен әнді былай өзімше түсіндіріп алдым, енді сіздер қалай түсіндіресіздер? Бір жалпы мағлұмат болғандықтан, өйткені ал зікірден алып жатқан маңдай көз деген міне үш бұрыш алып көріп жатсыздар мінекей. Маңдай көз деген сол үш бұрыш толып болған кезде, маңдай көз деген үш бұрыш арқылы біз анау мен уақытты көреміз де уақыт. Сонда сенің тағдырың сол маңдай тағдыр дейді ғой, сол үш бұрыш. Оның дейді Құранда бар, мына екі қайнар екі белгі бар. Сосын мына маңдайда ана индиялықта бүйтіп қояды ғой дейді. Сол көтерілу керек жоғары болай деген шығу керек. Сонда мына қайнызарда екі мың бүйтіп қойған кезде қас пен деген кезде мінекей үш бұрыш шығады. Анау көтерілмей ол көтерілсін сол асады. Сендердің мұрындарыңа дақ саламын деген тұр ғой Құранда. Сол ана тұрған дақ мұрында анау өмір тұрады. Ана сенің бұзықтығың сенің әртүрлі деген күнәларың анау тұрған сол ана индиялықта бүйтіп қояды ғой қызыл мен бояп қояды ол қара дақ ана жерде жауып тастайды. Сол қарадақ ашылу керек маңдайда, сол көтерілу керек жоғары. Жоғары көтерілген кезде қайын зарата мінекей ойшылдық екі белгімен байланысады. Онда Құранда аттары бар мынаның екі шегедегі.
бұның бәрі ертең сендер саны, оны жазылды ғой, бірақ оны қазір ешкім түсініп оқып отырған жоқ. Бұл тұрған ғұламалы ғылым ғой, философия бұның бәрі. Бұны біз әлемге солай, біз кез келген философмен мақтан аламыз ба? Өйткені біз Құранды жетік меңгерген халық, ол арабтар бұны білмейді, олардың есіне кірмейді. Бізде тұр, Құранын аудармасы сондықтан қазақшасын оқи беріңдер, осы нәрсені айтылып жатқан, енді ол неге? Мен қазір бір жағынан қуанамын, сендерге соның қылымды көрсетіп, анау көрсетілген нәрсе қалса екен деймін де, жүрегің жоғалтып алмаса екен деп. Соның егерде жоғалтып алмасаң, ол қала түбі, ана жүрегіңде сен көрдің ғой, ол жүрегіңде қалды, ана кристалл жазылып отыр, бір күні оны танисың. Я болмаса сол сенде қалды, сендерден ертең ұрпақтарыңда ғұламалық шығады да, ұрпақтарыңа беріледі ол дайын, ділді болып. Міне біз қазір ділді осылай түзетіп отырмыз. Сондықтан қазір маңында осында шындық келтіру, зікірден хабар алу деген бұл ең жоғары қалды, біз соны көтере алмаймыз, кеше түсті ғой. Зікірдің дегенмен сендер жеті осы жеті үннің үшеуін ғана меңгеріңдер деп отыр. Кімге түсті сол ақпарат? Жанаргүлге. Үшеуін ғана түсінеді. Біреуі қандай деп? Біреуі иманмен байланысты. Иә, Құранмен байланысты. Құран оқу. Енді соны ана жаздырыңдар да, оны тағы да осыны таратыңдар. Жарайды енді.